Қалайсыздар? Біз бүгін творожный печенье «Поцелуйчики» деген печенье пісіреміз. Өте жұмсақ, күшті, дәмді шығады. Бірінші сары май саламыз. Сары майдан кейін творогын саламыз. Творогтан кейін жұмыртқаны салып, әбден араластырамыз. Әбден араластырып болған соң, ванилин қосамын, разрыхлитель қосамын. Сөйтіп, ұнды аз-аздан қосып, қамырын илейміз. Қамыры жұмсақ болады, қолға жабыспайтындай күшті, жұп-жұмсақ болады. Қамырын илеп, әбден илеп болған соң, осындай жаңағы пласт қылып жаямыз. Пласт қылып жайған соң, мынандай дөңгелек формамен кесеміз. Егер сіздерде бұндай форма жоқ болса, кесемен, бокалмен бола береді. Сосын осындай дөңгелек етіп, секерге аунатып, сосын тағы бір бүктеп, сөйтіп формаға саламыз. Міне, менде барлығы шықты, пісіп, күшті болды, арасы жұмсақ.